Тараз қаласы бойынша жерлердің есебі бірде бір рет жүргізілмеген болып шықты. Осы уақытқа дейін қолда бар деректер дұрыс емес, немесе өзектілігін жоғалтқан. Ендігі жерде жерлерді есепке алу жұмыстары жүргізіледі. Аталған мәселе бүгін өңірлік коммуникациялар алаңында өткен брифингте айтылды. Жылжымайтын мүліктің бірыңғай мемлекеттік кадастрын және өңірлік геоақпараттық жүйені енгізуге байланысты ендігі жерде Тараз қаласының барлық жерлерін есепке алуды жүргізу қажеттілігі туындап отыр. Бір сөзбен айтқанда жерлерді есепке алу жұмыстары басталады. Тараз қаласындағы жер учаскелерінің жер есебі олардың нысаналы мақсатына сәйкес тұтастай орналасқан жерін, олардың нақты мөлшері мен шекараларын айқындай отырып, сондай-ақ бос жерлерді анықтай отырып жүргізілетін болады. Жер кодексінің 152 бабының 3 тармағына сәйкес Қазақстан Республикасының мемлекеттік жер кадастрын жүргізу жөніндегі қызмет мемлекеттік монополияға жатады және оны мемлекеттік корпорация жүзеге асырады. Өткен жылы 8868 рәсімделмеген жер учаскелері анықталған, ал биылғы жылы атқарылып жатқан жұмыстар нәтижесінде 8868-ден 4092-сіне мемлекеттік актілер дайындалып, қалған 4776-сы әлі рәсімделмеген. Себебі жер пайдаланушылар тарапынан өтініштер түспеген. Бүгінгі таңда Тараз қаласының аумағында тұрғын үйлер, саяжайлар, шағын және орта бизнес объектілері, өндірістік объектілер, инфрақұрылым және басқа да учаскелер сияқты рәсімделмеген жер учаскелері бар. Олар тиісті органдарға тіркелмеген, сондай-ақ нысаналы мақсаты бойынша пайдаланылмауы мүмкін. Бос жер учаскелерін анықтау бұл жеке тұлғаларға тұрғын үйлер мен саяжайлар салу үшін, сондай-ақ заңды тұлғаларға бизнесті дамытуға жер учаскелерін беруге мүмкіндік береді. Сонымен қатар бюджетке салықтардың дұрыс түсуін қамтамасыз етеді. Жансая Жанболатқызы, Асылжан Шымкент, Айқын Ақпарат.